Біздің ағаларымыз да, қазақ халқы да ақыл айтуға шебер. Айтқанда бәріміз ақыл айтуымыз. Сөзіміздің барлық керекпен аяқталуы. Бұлай істеу керек, өйтуіміз керек, бұлай істеуіміз керек. Шын айтқанда бір ақыл айт. Олайша бізге тағы бір ақыл болсайын, онда іс керек. Сонымен қадірменді ағайындар, бүгін 90 сөздің тобықтай түйіні билер кеңесін сайлап, билер кеңесін тағайындап, үлкен азаматтар, бәріміз бас қосып, бүткіл қазақ тілді қоғамдық ұйымдар, қазақ тілін ұлттың жанашыры бола білетін, осы мемлекет тілдің ұлттың мүддесін мақсат етіп жүрген қоғамдық ұйымдар, барлығымыз бірге жұмыс істеп, бас қосып, осы одақтың аясында қандай да бір істер болса да, осы ұлттық мүддені мақсат еткен шаралар болса, бірге атқарып, басқасында бірге жүретін болсақ, біз көбейеміз. Шынын айтқанда бүгін залда отырған адамдар сынап жатыр, көп адам жиналған жоқты. Ешқандай да бұл шараға әкімшілдік, әміршілдік жүйе жүрген жоқ. Өздеріңіздің жүрек қалауларыңызбен келіп отырсыздар. Солай ғой. Ендеше біз мына залды толтыратын болсақ, әкімшілдік, әміршілдік жүйеменен студенттерді алып келіп отырғызып қоятын болсақ, онда қандай біздің кешім бүгінгі құрылтайымыз жасанды болар еді? Солай емес пе? Сондықтан барлық қоғамдық ұйымдар жүрген жерлерімізде арттарыңыздан азаматты ертіп алып келіп, осы одақтың аясында, себебі бізде мына мемлекеттік және әкімшілік деңгейде болсын, қандай жеңілді, орыс тілді қоғамдық ұйымдар аты қазақша, аттары қазақша, бірақ заттары басқа тілде, өзге тілде қоғамдық ұйымдарды, орыс тілді қоғамдық ұйымдарды біріктіріп алған. Сонымен бірге олар жұмыс істеп жатыр. Бүткіл мемлекеттік саясатты, ұлттық мүддені мақсат ету шарасында мемлекет ұсынып жатқан шараларды жүзеге асырып жатыр. Бірақ қалай? Өзге тілде, орыс тілінде. Яғни біз солармен бәсекелесіп, жұмыс істеп, өзіміздің ұлттың қабілет, парасат, пайым пайдаланып, осы шараның бәрін жүзеге асыруымыз керек. Сондықтан қадірменді ағайындар, іске сәт. Келесі сөз халқымыздың батыры, палуан Әбілсейіт Айқанов ағамызға берілсін. Келесі сөзді осы шоқаттанушы Нөлді қоғамдық одақ болғаннан кейін, қазақ халқымыз халық үні дегеннен кейін, мен өзі шыдамай келіп отырмын, осы көйлесіне. Сонда маған айтты, халық үні емес, осыда бүткіл 15 миллион қазақ халқы ұйытындай қазақ үні десе қайтеді. Қазақ үні деп. Ал енді халық үні деп өзіміз қазір Қазақстанда қазақ демей отырып, халық деген сөздің өзі біз жасырып отырмыз. Қазақ дегенге қорқып отырмыз, жасырып отырмыз. Сонда біздің болашақта болашақта көп сөз сөйлеп жатырмыз. Мынау қазақ халқы көмкерілген халықпыз ғой. Елігіп те, желігіп те, қызығып та, әрнесеге әуес болып, ақпақ болып келген уақытымыз болды. Мына тәуелсіздікті алдық, кететін жерімізге келдік қой. Неге біз осылай ылғи жұмбақталып жүре береміз? Бір шығатын күніміз бұл үйітіндай. 15 миллион халықты, қазақ халқын үйітатын кез келді. Мәселен, тіл мәселесінде шулап жатырмыз. Мен палуан болғаннан кейін айтамын. Мына тілді туғызатын ұлт. Тіл ұлтты туғызбайды. Алдымен біз ұлтты туғызуымыз керек. Одан кейін барып тілді сөйлеуіміз керек. Міне қанша білеміз, тілдің қоғамы бар, тілдің комитеті бар, тілдің қоры бар, ашып жатыр. Мұхтар Шахановпен айталымен бүткіл қазақ халқы мемлекет болып, мемлекеттік тіл арқылы айтып жатырмыз. Тілдің оңы басқаны қайсы? Мемлекеттік қазақ тілінің кімге керек? Қазақ мемлекетіне керек. Жаңа, міне, балуанның мен енді өзімді 10 жыл күрескесім, о менің салмағым қарағанда басқаша. Бірақ ойымыз бір. Қазақстан қазақтікі болу керек. Мен әрқашанда айтамын, көпұлтты республика, 130 ұлт бар деген Қазақстанда деген әңгімені доғару керек. Үзілді-кесілді. Қазақстанда орыс тілі, басқа тілі деген сөзді тоқтату керек. Қазақстан қазақтікі. Бір-ақ тіл бар Қазақстанда. Конституциямызда мен мына конституция деген сөзді айтуда шеркенемін.
Конституцияда мына адамның малды дене қорғысы деген сөз. Сонда мен талай айтқам, біздің ата заңымыз 7 жарғы болу керек, Тауқир ханның мұрағат бізге беріп кеткені. Енді міне мәселе көкейтесіз. Бізді ылғида алдап көтермені көрші қала береді. Қазақстан Коммунистік Республика, Қазақстан Коммунистік Республика. Менің ойымша Қазақстанда әлбетте 26 бар шығар. Совет үкіметінің заманында 100 ұлт дейтін. Енді нұрген білмеймін, ол енді нақты білімді адам, ГПТО бітірген адам, оған кешірім дейді. Ол сөзді тағы сауық. Міне қызым жер қайтады. Неге? Қараңдар, кеше ассамблея деген бәлен құрбақ. Ассамблея деген не? Ол қазақты бөліп тастап, бара-бара Қазақстан құрама штаттарына айналдыру. Я Қазақстан федерациялық мемлекеттеріне айналдыру. Міне қандай көрініске бар жатыр. 100 адам 10 депутат сайлап отыр. Біз 8 миллион адам 100 депутат сайлап отырмыз. 80 мың адамға 1 депутат келіп отыр. А келімше қаңғыбастарға 100 адамына 1 депутат келіп, а 12 адамға 1 депутат келіп отыр. O не деген сөз? Ол қазақ адам емес, қазақ ұлт емес, қазақ халық емес. Сәкеннің сөзінің орны бар. Келімсектер. Ешкен кіріп көрмені білейді. Қараңдар, қазір қаңғып жүрген Сейфуллин дедір отырған кім? Қай қалада алмай базар вокзалда қаңғып арбай теріп жүрген кім? Біздің қазақтар. Ай, соған кім жанашы? Біз міне үндемей отырмыз. Бүгін міне жаңа депутат мырзамыз ренжіп отыр. Адамдар аз дейді. Бірақ аз бола берді. Бұл шынайы қазақтар келіп отыр. Жоқса аз. Енді қарамыз, мемлекетімізді мақтай береді. Ойбай, біз бәлемізді дамытамыз, қайда дамимыз? Біз міне бүгін күні 105 миллиард доллар сыртқа бере жатырмыз. Банктер мемлекетке кепілдігіне ақшаны ала берген. Кім қайтарады? Мына біздің жерге қайтарады. Осы мына арқан салған Нұрекеңнің жетегінде жүрген бұрғыра ғой қазақ өзінің байлығын шашып, соны төлеу керек. Ал оны қашан қойдырамыз? Бізде намыс бар ма? Намыс жоқ па? Ұлтпыз ба? Ұлт емеспіз ба? Әлі орда жүреміз ба? Мен ұлтшаны жақсы көрмеймін. Ұлтшыл болуымыз керек. Барлық жағдай біз айтып отқан, міне көтеріп атқан мәселе президент түскен еді. Бірінші оқу қазаққа, жұмыс қазаққа, үй беру қазаққа болсын. Біз мына осы мемлекетті Құдай берді бізге осы жерді, Алла берді. Алла бергеннен кейін біз қалай да біз айтып көрген тарих, сенің де ауылың бұл. Неміс сенің де ауылың, орыс, мынау да сенің ауыл, шешен, сен де қаңғыр, сен де бұның ауыл, корей, кел. Мен ондайға келіспеймін. Үйімді жатақханаға айналдыруға. Менің қатымның бір бай болар, мына мен байым. Бір бай корей, бір бай үйгір, бір бай шешен, бір бай күрмет, адам шоқтан. Бұрын айтап кел, Қарқаралы менікі, Жайық менікі, Ақтөбе менікі, Ертіс менікі. Қазір жоқ айтатын болды, Қарағанды, Индиис Митталдікі, Жезқазған Кореец қаңғыбас кемдікі, Ақтөбе Қытайлардікі, сонда бізге не қалдық? Біздің мына жанақтар бірігіп, тұрақты айтатын көтеретін мәселеміз Қазақстан қазақтікі. Оралман деген сөзді доғару керек. Ол араға от жағу үшін жасалған айтылған саясат, Оралман деген. Оралман деген доғару керек. Бұл өзінің негізінде Өзбекстан, Ташкенті, Наваи, Самарқан, Қарақастан бәрі қазақтың болған жерлері. 1922 жылы бірге жаңағы халық комиссариатының жарлығымен бұл жерлердің бәрі өзбекке берілді. Астымен Астраханьды, Орынбор, Шұландыны, Алтайны орыстарға берді. Әрине олар аймақтан қазір шетелдіктер болып қалды. Шын мәнісінде біздің қазақтың жері.